Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен менің ең сүйікті торттарымның бірі йогуртты жаңғақты торттың рецебімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Дәмі өте ерекше, өйткені бұның кремі йогурт қосылып жасалады, және де қорждарында орех қосып жасайтын боламыз. Ал ендеше бізге жұмыртқа қажет болады, қант, бөлме температурасындағы сары май, сүт, барлығын жақсылап миксерлеп алып, артынан ұнымызға разрыхителімізді қосып тағы да бір миксерлейтін боламыз. Одан соң ең соңында осылай жаңғақтың бір түрін алып қосатын боламыз уақыттап. Мінекей біздің тестіміз дайын. Тестімізді мен осылай 20 сантиметрлік формада екіге бөліп, алдын ала қызып тұрған 180 градус духовкаға 20-25 минутқа пісіріп алдым. Менде барлығы 4 корж шықты. Енді кремімізге кірсек, крем бізде йогуртпен жасалады, сливки және де сгущенка қажет болады. Барлығын бірінші кремімізді жақсылап миксерлеп алып, қалғанын артынан қосатын боламыз. Мен түсі қанық болып шығу үшін осылай краситель қостым. Енді барлық тортымызды осылай жинап шығамыз. Формаға салып жинадым мен. Бұл міндетті емес, бірақ корждарыңыз ровно болып, күшті болып шығады. Мінекей біздің тортымыз дайын. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Каналыма тіркелуге кетіңіздер.